Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасы қазақ халқының ұлттық идеясы деп елбасымыз айшықтаған мәңгілі ел ұғымының тарихы тереңде. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арнаған өз жолдауында айтқан болатын. Бүгін диалог бағдарламасында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Зылиха Бимақанова мен мәңгілі ел ұғымының тарихи негіздері жөнінде әңгіме өрбітпекпіз. Зылиха Шахметқызы, қош келдіңіз диалог бағдарламасына. Ең алдымен елбасының мәңгілі ел идеясының мақсаты мен мұратына тағы бір тоқтала кетсек. Еліміздің мұратына айналған мәңгілі ел идеясы еліміздің әл-ауқатын жақсартып, еліміздің дамуын арттырып, елді дамудың жаңа сатысына көте жетелейтін жаңа қадам. Мәңгілі ел идеясының маңыздылығын елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Қазақстан жолы 2050» атты бағдарламасында бір мүдде, бір болашақ, бір мақсат деген атты жолдауында, яғни көрсетіп берген болатынды. Сол жолдауының негізі осы мәңгілік ел идеясы негізінде алынған болатынды. Еліміздің яғни дамуының 2050 жылға дейінгі саяси бағдарламасын сонда жариялады ғой. Яғни сонда басты мақсат Қазақстан мәңгілік ел болу жобасы. Бұл біз аяқ басатын еліміздің яғни болашақ кемел келбеті қандай болу керек дегенін көрсеткен негізгі осы жолдары. Сонда яғни біздің мәңгілік ел болудың негізгі жолдарын осы бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты көрсеткен болатынды. Онда еліміздің яғни өткенге тағзым ете отырып, бүгінгі яғни даму бақытымызға мақтаныш етіп, келешекке сенім жетелейтін осы мәңгілік ел идеясының өзі жаңағы құдіретті, яғни жаңағы ұғымның ішінде барлығы көрсетіп тұр деп айтқан болатынды өзінің жолдауында. Сол яғни осы яғни халықты бір болашаққа, бір мақсатқа, бір мүддеге яғни үндеген елбасының жолдауында яғни болашақ үлкен, яғни еліміздің ел халқына үлкен яғни жауапкершілікті жүктеген болатынды. Онда яғни үйткені біздің мәңгілік елге айналу үшін тәуелсіздігімізді сақтап, елдігімізді арттыру басты мақсат болып табылады деп айтылған. Негізгі бүгінгі өзіміздің де көрсетіп отырған басты мақсатымыз осы ғой. Өйткені сонау елдігіміздің яғни жаңағы кезінде, яғни жаңағы ел мұратына айналған осы тәуелсіздік, яғни ғасырлар бойы арман болған сонау яғни алаш қайраткерлерінің сол кездегі зердесімен, өнегесімен бізге мұрат боп келген осы тәуелсіздік ұғымы киелі ұғым. Сондықтан осыны біз әр уақытта сақтап, яғни өзіміздің яғни жаңағы егемендігіміздің тұрақты болуына әр уақытта қызмет атқаруымыз керек. Өйткені сол яғни біздің бұны ата бабаларымыздың аңсап кеткен жолы болатынды. Сондықтан мәңгілік ел болу осы елбасының айтып кеткен осы жолдауындағы негізгі идеясы. Сол біздің болашаққа бастар жолымыздың мәңгілік ел болудың негізгі, яғни ол әр уақытта даму, яғни жаңару бүгінгі қоғамды мінекей осы негізде қабылданған болатынды. Мәңгілік ел ұғымының негізі бастауы тарихтың тереңінен бастау алады де, осы ретте тарих тұсынан айтып өтсеңіз, бұны неден байқауға болады? Мұны енді тарихты парақтасақ, сонау яғни күлтегін, білге қаған, тоны көктен бастап жүріп, еліміздің сол кезде тілінде, ділінде, дінінде, яғни өшпес ерлікке толы екен сол күлтегін, тоны көк, білге қағанның
өшпес ерліктері арқылы елімізді қорғаудағы, яғни жерімізді қорғаудағы отан үшін күрескен, яғни тұлғалардың бейнесі тасқа қашалып жазылғаннан көреміз. Архон Енисей жазбаларында ол жазылған болатынды. Жалпы халқымыздың бойындағы осы отан сүйкішті құндылықтарды ұрпақтан ұрпаққа беріліп отыратын, яғни заңды, яғни құбылыс деп қарауымызға болады. Өйткені бұған дәлел ретінде көне сонау заманнан бастап осы патриоттық құндылық күлтегін жазбаларында, яғни өте жақсы келтіріліп, яғни көрсетілген. Онда елтері қағанның, яғни сол кездегі алғырлығына, еліне деген сүйіспеншілігі, яғни сол жазбаларда өте жақсы көрсетіліп, сонда күлтегін қағанның ана сүтімен берілген деп жазылған болатынды. Бұл жалпы халықтың ежелден бері туындап келе жатқан осы 13 ғасырға жуық, яғни осы түрік, яғни батырларының бізге, яғни ата мұра ретінде бізге қалған, яғни осындай айбынды, яғни тұлғалардың ізгі істері деп. Одан кейінгі уақытта қазақтың өзінің батырларын, яғни осы азаттық күресте, яғни өздерінің, яғни отан үшін, ел үшін жандарын пида еткен, сол үшін, яғни көптеген ақын, яғни жыраулардың да еңбектерінен көруге болады. Қазақтың айбынды ақындарының бірі, мысал үшін Махамбет Өтемісұлын айтатын болсақ, ол шаруалардың, яғни жаңағы бостандық үшін күреске, азаттық күреске сол уақытта, яғни шақырып, қара халықты жалпы бақытқа жеткізудің, яғни мұратында соның көшбасшысы болып, Исатайды сол кезде халықтың, яғни өзімен үзінгілес, яғни серігі болған Исатайды, яғни жаңа халықтың ерлігін, олардың адамгершілік қасиеттерін осы өлең жырларында жыр еткен болатынды. Өз халқына, ұлтына деген патриоттық сезімді тек қана осы біздің қазақтың батырлары, қолбасшылары ғана арқылы емес, қазақ ағартушылары арқылы да көрсетуімізге болады. Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, Шәкәрім Құдайбердіұлы, одан кейінгі мынау қазақ, яғни жаңағы зиялы өкілдерінің алаш қайраткерлері де арқылы да көрсетуімізге болады. Мына Ахмет Байтұрсыновтың жаңағы жалпы, яғни көптеген Мағжан Жұмабаевтың жалпы мынау енді Әлихан Бөкейхановтың, яғни тұлғалардың, яғни сол кезде көш бастаушылары болып, ел үшін, жер үшін, елдің тәуелсіздігі үшін күрес жүргізген тұлғалар деп айтатын болсақ, ал енді қазақтың атақты дана билері де арқылы да көрсетуімізге болады. Төле би, Қазыбек би, жаңағы Айтеке билер, Ақтамберді, Бұхар жыраулар, осы сол кездегі, яғни өмірдің, яғни жаңағы негізін көрсетіп, отаншылдықты сөзбен ғана емес, және іспен көрсеткен істерінде көруімізге болады. Көрсете білді, мысал үшін айтатын болсақ, жоңғар шапқыншылығы кезіндегі халықтың береке бірлігін, яғни сол кезде көрсете білген, халықтың басын, яғни жаңағы біріктіре білген Тәуке ханның кезіндегі қазақ хандығының жағдайын айтуымызға болады. Ол кезеңді тіпті орыстың шығыстанушы ғалымдары қазақтың ликургі деп атаған болатынды. Бір жағынан заңгер ретінде болса, және қазақтың басын біріктіріп, алтын ғасыр заманы деп те айтқан болатынды. Сондықтан қой үстінде боз торғай жұмыртқалаған заман деп сол кезде осындай нақыл сөздер де дүниеге келіп жатқан болатынды. Сондықтан қай уақытта болмасын, отан алдындағы адалдығын сақтау, намысты қолдан бермеу, өз отанын жаудан аянбай, яғни қорғау сияқты, яғни ат жалын тартып мінуге жарайтын қазақ баласының,
қасиетті борышы екен, яғни сол кезде мысалы Шалгейіздің, Ақтамбердінің, яғни Бұқар жыраудың, яғни өлең жырларынан көруімізге болады. Мысалы үшін айтатын болсақ, Шалақының өлең жырларынан көретін болсақ, осы біздің өзіміздің жерлесіміз Бұқар жыраудың да жыраулардан. Мысалы айтатын Бұқар жыраудан мынандай нені келтіруге болады. Ер жігітке жарасар қолын алған найзасы, би жігітке жарасар халқына тиген пайдасы дейді. Міне осы сөздің өзі қандай, яғни үлкен ұғымды білдіріп отыр. Бұл өзінің отанына, еліне, халқына деген сондай бір, яғни жаңағы адалдықты, қамқорлықты, қорғаушылықты көрсетіп отырған, яғни яғни ізгі істерін, қасиеттерін, асыл қасиеттері бір күн бізге тарихи құндылық ретінде мәңгілік ел болуымызда сол кезде аянбай еңбек етіп күрес жүргізген осындай, яғни батырларымызды айтсақ, ақын жырауларымызда осы мәңгілік ел болуда үлкен еңбек көрсеткен болатынды, өз жырауларында айқындап көрсетіп берген болатынды. Нұрсұлтан Назарбаев осы мәңгілік ел идеясын бүкіл қазақстандық құндылықтар ретінде мектептерде оқыту бағдарламасына енуі керек деген болатын. Осы орайда жоғары оқу орнында, мәселен, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бұл идея қаншалықты негізге алынуда оқыту барысында? Иә. Yeah, және сіздің бір ұсынысыңызды білсек мысалы. Жалпы бүгінгі, яғни біздің мемлекетіміздің, оның ішінде біздің Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде қазір Қазақстан тарихының, қазіргі заманғы Қазақстан тарихы оқытылып жатыр. Бұл, яғни бұрынғы Қазақстан тарихы, біз көне заманнан бүгінгі күнге дейін оқитын болсақ, ал енді биылдан бастап жаңа бағдарлама бойынша біз типтік жаңа мемлекеттік жаңа типтік бағдарлама бойынша, яғни қазіргі заман Қазақстан тарихы бойынша оқытылып жатыр. Сондықтан бұл ел болу үшін болашаққа ашылған даңғыл жол деп білуіміз керек. Өйткені сол болашаққа ашылған даңғыл жолды біз ұлттық тәрбие арқылы жүруді үйренсек, біз ешкімнен кем болмаймыз. Сондықтан осы қазіргі заманғы Қазақстан тарихынан да ол біздің осы 20-шы ғасырдың бастап бүгінгі күнге дейін, соның ішінде, яғни жаңағы 20-шы ғасырдың басында алаш қайраткерлерінің, яғни жаңағы өсіп өріп өткен жолдары, ел үшін, тәуелсіздік үшін, яғни сондағы күрескен жолдарынан бастасақ, біз бүгінгі сонан бүгінгі күндегі тәуелсіздік алуымыздың, егемендікке қол жеткізуіміздің, мәңгілік ел болудың да, яғни осындай жеке-жеке тарау болып енуі осы біздің жаңағы елбасымыздың мектеп жоғарғы оқу орындарына арнайы курс ретінде кіргізуді, яғни бағдарлама етіп кіргізуді ұсынған болатынды, бүгінгі күнде біз бұны іске асырып жатырмыз деп айта аламыз. Өйткені тарих үлкен тағылым, яғни тағылым көзі болғандықтан адамзаттың асылы да, ардақтысы да, қысылғанда тірек болары да, сүйенері де, қуанғанда, яғни туған жері өз отаны, яғни сондықтан әр уақытта ыстық. Ол, яғни ертеден ақын жыраулардың ел жұртын, өзінің туып өскен жерін жырға қосқан болатынды. Батырлардың мысалы үшін айтатын болсақ, туған ел топырағында өлсем деп арман етуі де тегін емес, өз отаны. Сондықтан біз қазақ елі дегенде ең алдымен тарихи деректерді жас ұрпақтардың санасына сіңіруіміз қажет. Сондықтан қазақтың патриотизмі қанында, генінде бар. Тек соны қайта жаңғыртып, жаңартуымыз керек. Міне сол мәңгілік ел идеясының енді болашақта, мен ойлайым, сол жеке, яғни жаңағы әлгі элективті курс ретінде пән болып жоғарғы оқу орнына кірсе, бұл әрине біздің ұлттық тарихымыздың, яғни мәнін де, маңызын да, мазмұнын да, яғни жоғары жетелейтін, және жастарымыздың санасына, яғни біздің, яғни жаңағы қазақтың патриотизмі деп отырмыз, қанында, генінде бар деп, тек соны жаңағы қайта жаңғыртып, жаңарту арқылы, яғни жаңағы қазақ дейміз ғой, қазақ деген сөздің өзі еркін, тәуелсіздік деген маған, тәуелсіз деген маған әнін береді. Сондықтан тәуелсіздік, еркіндік деген ұғымдар егіз ұғым сияқты. Сондықтан
бүгінгі егемендігімізге қол жеткізіп, тәуелсіздігіміздің туын желбіретіп отырған заманда, бүгінгі күнде ұрпақ тәрбиесіне ерекше назар аударуымыз керек екені. Сондықтан рухани байлыққа алдымен тілімізді, дінімізді, салт-дәстүрімізді жатқызсақ, тіл қазақ болуымыз үшін, яғни ең бірінші, дін иманды болуымыз үшін, салт-дәстүр ұлт болуымыз үшін қажет. Сондықтан осының барлығы бұл істеліп жатқан, яғни істердің де болашақта бұны істеу керек екенде, мен осы жақтан рухани жағынан қазақ жастарының ішкі рухани дүниесі кең болса, болашаққа деген сенім де сондай болады деген ойдамын. Жалпы ал мына мәңгілік ел идеясын жүзеге асыру бойынша ғалымдар не дейді? Ғалымдар бүгінгі күнде, яғни осы жаңарудың өміршеңдің, яғни жаңағы өміршеңдіктің өзі жаңарудың осы жастарда деп айтады. Бұл үшін азаматтар тәлім тәрбие мен ғылымға баса мән беру керек деп әр уақытта айтады. Біліммен мықтап қаруланған, яғни жастар бүгінгі күнде біздің қоғамымызға қажет. Өйткені елдің экономикалық, рухани жағдайының дамып өркендеуі ұлттың бәсекеге қабілетті ел болып, соға қабілеттілігін арттыру елдің білім деңгейімен тығыз байланысты. Сондықтан қазіргі кезде бұл бағытта нәтижелі жұмыстар атқарылып та жатыр. Біздің университетімізде оқитын жастарымыздың, яғни жаңағы алған білімдерін, яғни өздерінің санасына тоқып келіп, еліміздің маңызды қызмет салаларында сол тәжірибеден, яғни алған білімдерін, яғни тәжірибелерін қолданып, еңбек атқарса, әрине біздің еліміздің, яғни әр уақытта дамыған, жаңағы 30 елдің қатарына қосылу деп, Қазақстан жобасы деп айтып отырмыз. Мінекей сол уақытта біздің елбасының осы жастарға үлкен міндет жүк арттырып отыр. Біздің еліміздің болашағы жастардың, яғни қолында деп. Сондықтан ол жастар әр уақытта білімді, білікті, жан-жақты, бүгінгі қоғамға лайықты, парасатты, иман жүзді болу керек екені осының ішінде. Сондықтан мәңгілік ел болуда осы құндылықтардың, яғни тарихи құндылықтарымызды бойына сіңірген уақытта біздің еліміздің елділігі де артыратына күмән тумайды. Бұл, яғни біздің осы өткен аптада біздің университетімізде Манаш Қозыбаевтың туғанына 85 жылдығын атап өткен болатымызды, үлкен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Көптеген республиканың көптеген төңірегінен, мынау Ресейден де, яғни көптеген ғалымдар келген болатынды. Міне соның ішінде де осы мәңгілік ел туралы және осы біздің жастарымыздың, яғни білім, ғылым алу мәселесі жөнінде үлкен мәселелер, түйткілді мәселелер көтерілген болатынды. Соның ішінде, яғни айта кеткеніміз болса, біздің осы солтүстік Қазақстан өңірінің әлі де тарихта беймәлім тұстары, яғни бар материалдар жеткілікті, соның бәрі біздің осы архивімізде жатқан, соның барлығын ғылыми айналымға айналдыру керек екенін, біз соны ортаға, яғни салып, ғалымдардың ортасында сондай, яғни бір қорытынды шығарған болатынбызды. Соларды біздің бүгінгі университетімізде тарихшы магистранттарымыз бар, бірінші, екінші курста оқитын. Мінекей сол магистранттарымыздың тақырыбы да осы біздің солтүстік Қазақстан өңірінің, яғни жалпы тарихына байланысты, яғни жаңағы жүріп өткен жолдарына байланысты, жан-жақты зерделеуді солар арқылы тарихи ғылыми айналымға айналдыруға мүмкіндіктің бір тетігі. Яғни бізде өзімізде сол жұмыстармен айналысып, көптеген мақалалар өзінің, яғни жаңағы ғылыми тәжірибелік конференцияларда мақалалар ретінде жарық көріп жатыр. Ал жалпы
Қазақстан тарихын толықтыру, оқулықтарды жетілдіру бойынша не айтар едіңіз? Мінекі, бұл Қазақстан тарихының оқулықтарын жаңағы осы жетілдіруде осы мәңгілік ел идеясы деп айтып атырмыз ғой. Сол, яғни, Қазақ елінің бірлігінің қалыптасуы, өркендеуі, дәстүрлі ұлттық тәрбие дейміз, рухани құндылықтардың, яғни бүгінгі күнде сабақтасқан түрде жүзеге асыруын, яғни осы жаңа, яғни жаңағы оқулықтарға қосымша ретінде кіргізілсе. Өйткені мәңгілік ел, мінекей бұл осы кейінгі 2 жылда ғой, біз осы 2014 жылдан бастап, сондықтан осы сол әлгі оқулықтарда типтік бағдарламада арнайы курс ретінде кіріп, соның бір тарауына мектептен, одан жоғарғы оқу орындарында осы мәңгілік елдің болудың, яғни, және оның жолдары, оның яғни жаңағы болашағы қандай екенін, рухани бай мұрамыздың құндылықтары арқылы, жастарды тәрбиелеу арқылы біздің осы алдағы тұрған міндеттеріміздің бірі деп есептеуімізге болады. Өйткені елбасымыз жариялаған бұл мәңгілік ел идеясының көздегенде осы болатынды. Өйткені төл дәстүрімізді, әдебиетімізді, мәдениетімізді жаңғырту, дініміз бен тілімізді өркендету болып табылады. Сондықтан мәңгілік ел идеясын жүзеге асыра отырып, оны әрі қарай дамытатын жастар болғандықтан, олар ең алдымен білімді болу керек, ұлттық құндылықтар мен заманауи игіліктерді өз бойларына, яғни сіңіріп біріктіру білу керек, ұштастыра білу керек. Сондықтан ол өз елінің нағыз жанашыр, яғни азаматтар ретінде қалыптасуға, яғни қалыптасып талпынуына мүмкіндік береді. Яғни осы жаңағы арнайы жаңағы мәңгілік ел идеясының, яғни жаңағы жобасын осы оқулықтарға кіргізетін болсақ, өйткені мемлекеттің осы бағытта атқарып жатқан ізгі жұмыстары өте көп, аз емес. Солардың бірі жаңағы айтып отырған мәңгілік ел идеясы деп отырмыз біз. Яғни соны жеке тарау ретінде қарап, яғни жаңағы оқулықтарға кірсек, әрине бұл біздің бүгінгі тарих оқулықтарын мектепте болсын, жоғарғы оқу орындарында болсын, колледжде болсын, бұл әрине өте маңызды. Өйткені бүгінгі біздің заманы, біздің бүгінгі мемлекетімізде, яғни күнбегін үлкен, яғни жаңа, біз үлгер алмаймыз, жаңару. Үлкен, яғни жаңағы жаңашылдықтың күннен күнбегін ауысып отыратын аяқты алшаң баса отырып, сонымен ілесе отырып, біздің жастарымызда сондай, яғни жаңағы білікті, білімді, ғылымға күштар, ынталы азаматтар болуға тиіс деп санаймын. Но шетелдің мұрағаттарынан біздің осы төл тарихымызға қатысты құнды материалдар әкелу бойынша ғалымдар не дейді? Бір ұсыныстар бар ма? Әрине, шетел, яғни мұрағаттарынан әкеліп жатқан, мысалы үшін шығыстанушы, яғни ғылыммен айналысатын бізде, яғни бөлімдер бар. Бұл біздің ғылым академиясын Алматыда, яғни шығыстанушы. Ол кісілердің өте көп осы парсы, яғни жаңа Иран, яғни Моңғол, яғни жерлерінен, Ресей жерлерінен өте көп материалдар, Қытай жазбаларынан өте көп еңбектер бүгінгі күнде жарық көруде. Осылардың барлығы біздің Қазақстан тарихының, отан тарихының, яғни жаңағы белгісіз болып келген қырларын жаңа қырынан көрсетуге өте үлкен мүмкіндік беруде. Соның ішінде біз бүгінгі күнде, мінекей жаңа басында айтып кеттім ғой, Манаш Қозыбаевтың 85 жылдығын атап өттік деп, сонда біз Манаш Қабашұлының қандай тұлға екендігін сол кездің өзінде, мінекей өмірінің соңғы кездері десек те айтармыз, иә, ақтаңдықтар ақиқаты, история и современность деген, мінекей сондай ғұлама, яғни монографияларын дүниеге келтіріп, соның ішінде әрбір тарихтың әрбір кезеңіне, яғни тоқталып, солардың қырлары мен сырларын жаңа, яғни қырынан танып білуге керек екендігін айтып, жол ашып беріп кеткен болатын. Бүгін тарихшы ғалымдарға өте жақсы, мінекей осы тарауларды, осы кезеңдерді, осы бөлімдерді
қарап, жаңа қырынан танытуға әрине бәрімізде осыған ат салысып, еңбеке тудеміз. Залиха Шахметқызы, осымен біздің сұрақтарымыз тамам. Сіздің тамаша әңгімеңізге көптен-көп рахмет. Жұмыстарыңызда жетістіктер тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.